Республикал бюджеттен түскен 605 миллион теңге трансфер Шымкенттегі әкімшілік іскерлік орталықтағы коммуналды жүйені дамытуға бағытталмақ. Ал облыстық бюджеттен бөлінген 600 миллион теңгеден астам қаражат қаладағы ірі коммуналды нысандарға жұмсалатын болып шешілді. Подстанция 1-2 подстанцияның құрылысына 188 миллион, подстанция Бозарыққа құрылысын ары қарай жалғастыруға 200 миллион теңге, және де Бозарық 1-2 мөлтек ауданының газ құрылысын жұмысын жалғастыруға 200 миллион теңге, Қазығұрт мөлтек ауданының электр не құрылысына жүргізуге 62 миллион теңге қосымша қаралып, осы сессияда өзгеріс енгізіп, қазіргі таңда қазыналық банктермен бүгінгі таңда жұмыс жасап жатырмыз. Келесі жылдың бюджетіне жол көлік саласына 14 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініпті. Осы соманың ішінде 1 миллиард 800 миллион теңгеге Бекжан базарының маңында жол айырғының құрылысы басталады. Қала басшылығы сондай-ақ келесі жылы Байтұрсынов көшесін кеңейтуді қолға алмақ. Самал базарының маңында, яғни Рысқұлов көшесі мен Тәукехан даңғылының бойында жерасты өткелдері салынатын болады. Жалпы осы секілді жол құрылысындағы 23 нысанға 9 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Бұл жайында қала әкімінің орынбасары Гүлжан Құрманбекова мәлімдеді. Қала әкімі Ғабидолла Абдрахимов айтып кеткендей, бұл мегаполис 3-ші қалаға айналдыру бойынша облыс әкімі Жансейіт Қансейітұлы полностью осы қалаға қаржы бөлу бойынша тікелей бақылауға алып, Шымкент қаласына қаржыны қомақты бөлуіне ықпал жасап отырып, осыған сәйкес биылғы жылы 54-55 миллиард теңгедей облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, былтырғы жылы 25 миллиард теңге бөлген болса, биылғы жылы облыстық бюджеттен екі есе қаржы қомақты бөлініп, біздің бюджетімізде қомақты бекітіліп отыр. Жергілікті басшылар қаланың санитарлық тазалығы мен адам денсаулығын да назардан тыс қалдырмаған. 2016 жылы шаһардағы атжалмандарды дәрілеу үшін 12 миллион теңге бөлінсе, келесі жылы ол ақша 50 миллион теңгеге жетті. Және ветеринария саласының техникалық базасын нығайтпақ. Нұрлан Күдерұлы, Ильдар Жүнісханов, Константин Гашев, Отыра телеарнасының жаңалықтары.